Таңға ода ерекше бір тыныс бар. Сол тыныспен ерлік басым дұрыстар. Ерте тұрсам берекенің бастауы, боса ғана байланулы ырыс бар. Ассалаума ғалейкум, ардақты ағайын. Таң нұрымен қауышып жаңа күнді бізбен бірге қарсы алған көрермендер, армысыздар. Біздің шығармашылық ұжым әдеттегідей өз жұмысын бастайды. Бүгін ақпан айының 27-ші жұлдызы, күн дүйсенбі ағайын. Сіздермен әдеттегідей менің сымбатты да сабырлы әріптесім Есбол Төлеміс және мен Салтанат Мақсатқызы. Салтанат, жалпы диетологтар аш қарынға бір стақан жылы су ішкен деніңізге пайдалы дейді. Дұрыс айтасың, Есбол. Сонымен қатар қайнаған судың орнына бір стакан сүт немесе апельсин шырынды ішуге болады. Иә, ол да пайдалы, дұрыс айтасың. Көптеген Европа елдері мен Америка тұрғындарында осы апельсин шырынын ішу дағдыға айналған екен. Ол апельсин шырыны ағзаңызға қажетті күні бойына С дәрумен береді дейді. Иә, Есбол, суыңды ішіп болсаң, ағзамыз оянсын деп таңғы жаттығуды жасайық.
Салтанат келесі бейне үзікті пайдалы кенес айдарына берейік. Бүгін біздер жидеге дақ тиіп қалғанда сол жидені лақтыра салмай, оның ұтымды жолларын табуға болатын туралы айтатынбыз. Олай болса, көрейік Еспал. Құрметті көрермендер, біздің арнадан көрсетілетін пайдалы кеңестер әр қашанда кәдеңізге жарап жүрсін. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін біздердің жас аналардың көбіне кездесетін бір қиыншылығы болады. Біздер балабақшаға, балаларымызға, мектепке жиделерді жей аламыз. Өйткені біздерге қажетті көбіне жаңа мақта түрінен жасалған жиде болады. Олар жаңағы дақ көтер алмайды. Өйткені таңертең түскен дақ ол кешке дейін сіңіп алады әбден. Сондықтан біздер үнемі баламызды өте таза қылтып ұстағымыз келеді де, біздер ол жиделерді үйге кетін кебіне ауыстырып, ал балабақшаға немесе мектепке жаңасын алу керек болады. Сондықтан жылдың соңына қарай 10-15-20 футболкаға дейін алатын кезі болып жатады. Сондықтан мен сіздерге сәл ғана бір көмек қолын созым келеді. Біріншіден біз оны қиып тастамаймыз, ештеңе жасамаймыз. Оған оның дақ түскен жерге әр түрлі заттармен шекелеп қойуға болады. Тіпті, яғни, жай жидені өте әдемі қылып шығаруға да болады. Яғни, оның дақ түскен жеріне егер жоғары жағында болса, гүл жасап тігіп қоюға болады. Немесе әр түрлі ілгектерден, түймелерден, яғни кішкентайларын таңдап алып, сол жерге бір композиция құрып та қоюға болады. Дақ деп қалған жеріне, яғни әр түрлі композиция құрып қоюға болады ілгектерден, түймелерден әдетте. Үйіңізде қандай құрал бар, қандай нәрсе бар, соған байланысты ғой. Яғни пайеткілерді тігуге болады пайеткілерден. Немесе ленталардан жаңағыдай енді әр түрлі жерінде болатын болса, яғни мына жерінде болатын болса, сіз тек қана осы жерге жасап қоймас үшін әр түрлі жеріне әр түрлі мінекей бантиктар жасап қоюыңызға да болады. Мен сіздерге бүгін ең оңай жолын көрсетпекпін, яғни ілгектер енді көп үйде бар ғой ілгектер. Міндет түрде ол әдемі ол міндет емес, әр түрлі түсті болса да бола береді. Сондықтан мен бір дақ тиген жерге, мысалға, бір талай ілгегін тегіп қоям. Футболкамыз дайын. Яғни, сіздер өздеріңіздің қалауыңызша әр түрлі жаңағы көлемде, әр түрлі жерден бірнешеуін де жасап қойыңызға болады, яғни өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Мінекей мынандай жиде менде болып шықты. Бүгін, яғни ақпан айының 27-ші жұлдызы халықаралық ақ аюлар күні. Бұл табиғат мерекесі туралы бастаманы жалпы ақ аюларды қорғайтын халықаралық Polar Bears International ұйымы көтерген болатын. Бұл мерекенің басты мақсаты ақ аюларды қорғауға қоғамның назарын аудару болып табылады. Әрине, бұл мереке әсіресе Ресей, Гренландия, Канада, ақш сияқты елдеріне өте маңызды, өйткені ақ аюлар сонда мекендейді екен. Аю – жер бетінде өмір сүретін сүтқоректілердің ішіндегі мұзды суға бейімделген жалғыз жануар. Ақ аюлар баласын дүниеге алып келетін кезенде бір айға дейін еш нәрсе жемей шыдай алады. Мұндай кезенде аюлар тер астында жиналған май есебінен қуат алады екен. Тер астындағы май қабаты 10 сантиметрге дейін жетіп, аюдың ішкі жылуын өзінде сақтауға көмектеседі. Аю терісінің астында жиналған майдың 35,8% баласына беретін сүтке жұмсалады. Ал әйелдің ана сүтінде бұл көрсеткіш небәрі 5% құрайды екен. Ұйқыдан оянған аю бір мезгілде 97-ден 505 килограммға дейін толығады. Ересек аюдың асқазаны 68 килограммға дейінгі азықты бір уақытта қорыталады. Алтым ашыққан кезде салмағы 600 килограмм тартатын моржды өлтіруге қауқары жетеді. Әрбір ақ аю жылына 60 итбалық жейді. Ересек аю үлкен итбалықты бір отырыста жеп қоялады. Әлемдегі ең үлкен ақ аюдың салмағы 1002 килограмм болған. Оның қаңқасы Аляска астанасы Анкориджедегі әуежайда сақталады. ТДК Қырғыз арнасымен оянған ағайынға қайырлы таң дейміз. Келіп жеткен жұмыс аптасы сәтті өтсін дейміз. Осындай керемет көңіл-күймен біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Ал келесі бейнеүзік өзін-өзі қорғау сабағында. Қайырлы таң, қадірменді көрермендер. Бүгін бізде өзін-өзін қорғау сабағы сіздермен бірге мен Төлеген Шынаров және менің әріптесім Қуаныш Абдиров.
көшедегі жағдай. Сізге пышақпен шабуыл жасап жатыр. Сол кездегі сіздің істейтін әрекеттеріңіз. Көреміз. Қарсылас сізге қадам жасайды. Ең бірінші шабуыл жолағынан шығамыз. Содан кейін қарсыластың қолынан ұстаймыз. Сол аяқта бірден артқа тарта отырып, қарсыласты төменге қарай қолына алақанынан басамыз. Қарсыласты пышақсыз қалдырамыз, қолымыз қалдырамыз. Тәрбие басы тал бесіктен. Қазақтың дүние тануы бойынша адамның өсіп жетілуі осы бесікке бөленуден басталады екен. Халқымыз бесікке жатпаған балаға тіпті күмәнмен қараған. Бұл қасиетті жиһаздың заманға сай түрлері өте көп есіл. Инновациясымен, жаңа технологиясымен жиналмалы түрлері осы бесіктің енді сан-сан алуан түрлерін өте көп көруге болады. Иә, қазірде шеберлер сол бесікке түрлі жаңа заманауи технологияларды қосып, ата-аналарға ыңғайлы етіп жасауға тырысып жүр. Сонда шеберлердің бірімен біздің тілшіміз арнайы сұхбаттасқан болатын. Ендеше экранға зер салыңыздар. Пернебек Ахметов осыдан аз уақыт бұрын жиналмалы бесік ойлап тапқан болатын. Бүгінде жасаған дүниесін патенттеп, памперспен бала баққан қыз-келіншектерге бесікті насихаттап жүр. Бесік инновациялық жаңалық деп табылса, өнертапқыш 2017 жылы өтетін Экспо көрмесіне қатыспақ. Бұл бесікті бастап жасаған себебім мына памперс өте зиян деген бір біздің профессорымыздың бір айтқан әңгімесі бар. Сол өте зиян дегеннен бастап, бұл қазақты біз патриотпыз ғой. Сол осы бесікті бұрға алып жүре алмаймыз, автобусға сыймайды, машинаның артына сыймайды. Сонан кейін біз памперс кигіземіз деп бір қыздың айтып қалғаны бар. Содан мен ойыма келді де, осы бұрға жиналмалы бесік жасасам, елдер алып жүре бергенге памперс кигізбесе екен, балаға өте зиян деп осы бұрға бесікті жасадым, патенттедік. Президенті жатқан, бұда министрлер жатқан, біздің бұрға ата-бабаларымыздың бәрі осы бесіктен өскен. Қазіргі ана врачтардың айтып атқан әңгімесінің бәрі енді ол зерттелмеген, іштеген өзінде астында почвасы жоқ, ішкенде әшейін әңгіме, ми шайқалып баладандаймын деген ол өтірік ол. Бұл бесік өте қасиетті бесік. Бұған жатқан балалардың бұрға омыртқасы түп түзу болады, мойны қисаймайды, сколиоз болмайды, мойны қисайып кривошейка болмайды. Ал енді ол бұрға омыртқа деген ол опора жизни дейді ғой, түп түзу болу керек. Асанка тегіз тептізі болды. Ол кішкене қисайса, бала аурушаң болады. Ағаштан түйін түйетін шебердің билікке өкпесі бар. Өйткені елде өнертапқыштардың таланты ескерусіз қалады дейді ол. Бірақ соған қарамастан қол ұшын созып, қаржылай көмек көрсеткен абзал жандар да кездесіпті. Соның бірі батыс қазақстандық кәсіпкер Аманжол Миндібаев. Пернебек шебердің жиналмалы бесігі ана үшін өте қолайлы. Киелі мүлікті жасауға шебер 3 ай уақытын сарп еткен. Есесіне бас аяғы 1 минутта құрастырылатын ұлттық бұйым пайда болды. 83-85 сантиметрлік бесікті 11 сантиметр болатындай етіп жинауға болады. Жолға алып жүруге өте ыңғайлы. Мынау кәдімгі бесік, қазақтың бесігі, бірақ жиналмалы. Қазіргі заманына 21-ші ғасырға сай. Жастарымызға ары бері бұрға Астанаға басқа мемлекет нелерге барып жұмыс істеп жүргендерге өте ыңғайлы алып жүре беретін портативный бесік, трансформер бесік. Осыны біз Тараз қаласына шығарып, сіздердің жерлестеріңіз спонсировать етіп, осы қазір Оралға келіп отырмыз, сонда бұны осы жақтан да шығаратын жолдары бар. Мынаусы ортасындағы несі ғой, байлайтын, жіп байлайтын, бұл бүктеледі. Өте ыңғайлы істелінген. Мынаусы көтеріледі мінекей. Мені қадым қазақтың бесігі. Бұл бұрға стандарт 380 сантиметр. Бала жатады, ыңғайлы балаға. Жіп байлайтын мен жерден. Оралып маған бесігі байланады. Өте ыңғайлы, портативный бұрға жаңағы алып жүргенге жастарға өте ыңғайлы.
Ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жүрген тараздық өнертапқыш мұнымен тоқталмақ. Ол Қазақстанның қалаларынан цех ашып, жиналмалы, яғни трансформер бесіктен бөлек қазақи нақышта төсек жабдық, дөңгелек, жер үстелдер жасауды да қолға алыпты. Ертең көктемнің жауынды шашынды күндері басталысымен автокөлік жуу орындарының жұмыстары қыза түседі. Солай ғой, Испал? Иә, Салтанат, дұрыс айтасың. Мен күні кеше көлігімді жуған болатынмын. Бүгін қайтадан кірлеп қалды. Мұндай жағдай жалпы менде жиі кездесіп тұрады. Көлікті жиі-жиі жуу дұрыс па? Сіздер қалай ойлайсыздар, құрметті көрермендер? Автокөлік үнемі жолда жүріп тұратын құрал болғаннан кейін кірлегіш келеді. Мейлі қалада болсын, ауылда болсын, көліктің іші де сырты да бастапқы тазалығын жоғалтып, көлік иесінің қабағына кірбің түсіріп жатады. Жаңбырлы күні жүрсеңіз, шалшық су мен шаңы бұрқыраған қара жолмен жүріп өтсеңіз де кірлеп шыға келеді. Тіпті қалалы жерде көлікпен жүретін көшенің бойында қаңтарып кетсеңіз де, көлік сыртынан шаң қонып қалады. Көліктің қозуын дұрыс күту оның ұзақ уақыт сақталуын қамтамасыз етіп, сіздің қалтаңыздан көп шығынын сақтай алады. Өйткені кузов автокөліктің ең қымбат келетін бөлігі. Тіпті бүкіл көліктің жарты бағасына пара-пар десек те болады. Кузовтың ауыспалы бөлшектерімен қатар ауыстыруға келмейтін жерлер де бар. Темірдің жүруіне, сәні мен жалтыраған түсін жоюына қарсы күрестің бірі көлікті дұрыс жуу. Көлікті қалай жуамыз? Қалалы жерлерде автокөлік жуатын орындар көп. Көліктің жайын аздап білетін кез келген жүргізуші кузовты қайта сырлатудың қаншалықты қиын және қымбат шаруа екенін жақсы түсінеді. Сол себепті көлік сыртының бояуы мен сыртқы лақталған қабатының күйін сақтау мәселесіне жауапты қарау қажет. Егер алыс жолдан арылтып көлігіңізді кірлетіп келсеңіз, оны жуу мәселесін кейінге қалдырмай, бірден қолға алғаныңыз жөн. Көлікті өз қолыңызбен жуу үшін арнайы шампунь, үлкен губка немесе поролонның кесегі шелек пен су ғана қажет. Кейде саңсорғыш пен дақ кетіретін заттар да қажет болып қалады. Машинаны ауа райы ашық, күн шақырайған кезде жуған дұрыс деп ақыл айтатындар да бар. Күннің астында көліктің сырты жылдам құрғайды. Осылайша машинаңыз жарқырап шыға келеді деседі. Шын мәнінде бұл мүлдем теріс пікір. Кузов бетіне түскен су тамшылары тура әйнек сияқты әсер етіп бояуды күйдіреді. Егер көлігіңіздің сыртында күңгірт тақтар болса, онда бұл оның шақырайған күннің астында жиі жуылғанының белгісі. Сондай-ақ жел соғып тұрған кезде де ашық жерде көлік жуумен айналыспаған дұрыс. Ең қолайлысы күн салқында, бұлтты аспан астында көлеңкеде жуу. Көлік сыртындағы кірді жууға кіріспес бұрын оны сулап, езіп алу керек. Әрине, жууды ең алдымен машинаның төбесінен бастау керек. Аяғымызға келетін ең ыңғайлы аяқ киімдердің бірі кроссовкалар. Жалпы таңғы және кешкі жаттығу барысында, сондай-ақ жұмысқа кемесек те, кейбір тығыз шаруаларымыз шыққан жағдайда осы кроссовкаларды киетініміз рас. Осы бір аяқ киімді кимейтін жан жоқ шығар. Көшеге шыға қалсаң, кім-кімнің аяғынан көре қаласың. Кроссовканы басқа киімдермен үйлестіріп киюдің бірнеше түрі бар. Ал бұрыннан келе жатырған дәстүрдің бірі спорттық аяқ киімді джинс шалбармен кию. Мұның ішінде денеге жабысып тұратын немесе бойфренд джинсымен, кроссовкамен, кеда аяқ киімдермен жақсы үйлеседі. Жоғарғы талғам мен таңдалған аксессуар да стиліңіздің сәнін кіргізеді. Қазіргі жастардың арасында кроссовка үлкен танымалдылыққа ие болып отыр. Тіпті кейбір елдерде кроссовканы мектеп формасы деп санайтындар да бар. Жалпы, өте ыңғайлы аяқ киім екенін ескеру керек. Алайда мамандар спорттық аяқ киімнің қыр-сырын меңгеруге шақырады. Мәселен, бой аласаларға биіктеу кроссовканы немесе кедайды алуға кеңес береді. Оларды үйлестіру өз қолыңызда. Жалпы, соңғы кездері Европа стилі сәннен қалып, Корей сәнгерлерінің талғамдары жоғары бағалана бастады. Соның бірі спорттық аяқ киімді кез келген киіммен үйлестіру. Кроссовканы таңдағанда сыртқы келбетін емес, жайлылығына назар аудару қажет. ТДК 42 телеарнасын тағатсыздана күтетін қадірменді көрермендер. Осымен бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін ақпан айының 27-ші жұлдызы күн дүйсенбі. Қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. ТДК 42 арнасы әрқашан қосулы болсын ағайын. Алда көретіндеріңіз жұлдыз жорамал айдары. Тоқты. Маңызды шешім қабылдамас бұрын ол жөнінде мол ақпарат жинап алған дұрыс. Асығыс жасалған тәуекелден беделіңізге нұқсан келуі ықтимал. Тәкаппарлыққа бой алдырмай, өз өзіңізге есеп беріңіз. Торпақ. Бұл күн оқуға, жұмысқа қатысты жайларды оңынан шешуге қолайлы болмақ. Сабыр сақтап, өзіңізге сенімділік жоғалтпасаңыз, бәрі жақсы болады. Достарыңызбен түсініспеушілік орнаса да, соны жақсы аяқталады. Егіздер. Бүгін өзіңізді дамыту жолында сәттілік күтіп тұр. Күш-қуатыңызды, жігеріңізді жаныған жөн. Қызықты жаңалықтар, табысты танысу, маңызды кездесулер жақсылыққа жол ашады. Жұмыста не оқуда өзіңізді барынша жақсы жағыңыздан көрсетуге тырысыңыз. Шаян.
ақ-қара жолақты өмірдің ағаланы басталды. Сөзіңіз бен ісіңізге абай болыңыз. Бәрі өзіңізге байланысты. Үйдегі жиһаз орнын ауыстыру, тауар сатып алу, алмау деген секілді ұсақ түйекке бола ұрыс шықпауын қадағалаңыз. Арыстан, психологиялық тұрғыда, махаббат мәселесінде, материалдық жағдайда, отбасылық қиындықта барлығы сізден көмек сұрайды. Ешкімнің көңілін қалдырмаймын деп жүріп, өз істеріңіз кейінге қалып қоюы мүмкін. Ештен етпейді, оны ойлап көңіл сүрмеңіз. Бекеш, қаражатыңызды жоспарлап, орнымен жұмсауға талпыныңыз. Оңды-солды ақша шашып, мол шығынға кенелсеңіз, арты жақсылыққа апармайды. Қызығушылықтарыңызды да ақылмен, оймен іске асырасыз. Айналаңыздағылар жоғары түсіністік танытады. Таразы. Таразылар бұрын ата-анасы, туыстары қарсы болған істі енді қолға алып, жүзеге асыруы мүмкін. Әсіресе, ата-анасымен бірге тұрып, үлкендер сөзінен аттамайтын жастар жағына қатысты осылай деуге болады. Тәуекелге бармас бұрын, ой-сананыңызды іске қосып, жақсылап ойланыңыз. Сары шаян. Сыртыңыздан өсек аян жүруі мүмкін. Ол өзіңіз не туған туыстарыңыз туралы айтылуы ықтимал. Қаңқо сөз көбіне жақсы адам жөнінде айтылатынын ұмытпаңыз. Мерген. Бүгін сіз үшін жаңа идеялар мезеті. Бір минутты да босқа өткізбеуге тырысыңыз. Өзіңізді жан-жақты жетілдіруге таптырмас кезен. Жақсы адамдармен танысуыңыз мүмкін. Мұндай таныстық өзіңіздің орныңызды табуға көмектеседі. Тау ешкі. Алда күтер сәттіліктер бойыңыздағы жалқаулық пен еріншектікті жеңе білуіңізге байланысты. Достарыңыз бен жақындарыңызға қол ұшын созсаңыз, өзіңіз де қуанышқа кенелесіз. Болашағыңызға әсер ететін маңызды жаңалықты жіберіп алмаңыз. Суғиғыш. Суғиғыштар бүгін беделі мен абыройынан нұқсан келтірмеуді қадағалау керек. Аттестация, емтихан секілді өмірдің кіші сынақтарынан сүрінбей өтеді. Күндердің бір-бірінен айнымай, біркелкі өтуі жалықтырып жіберуі мүмкін. Балықтар. Жұмысты, оқуды және жеке өміріңізді де қатар алып жүріңіз. Біріне артық, біріне кем қарауға болмайды. Екеуі де өмірдің ажырамас бөлшегі болғандықтан, екеуіне бірдей уақыт бөліп, бәріне үлгеруге тырысыңыз.